Красавчик. Бәрі жақсы ма? Шиголы жылып қанышты. Таха, күйбелер шоққа бөлек жинап жүр. Ол неменеге жинап жүр? Сол бая греф. Біз оған айтық қой, біздің мектептен жинамасын деп. Біздің старшактардың ешқайсы отырып жатқан жоқ. Бәрі воляда. Есіне түсір, біз саған талай рет айтқанбыз. Кімге жинасаң, ертең сол адам сияқты боласың. Әлде отырғың кеп тұр ма не? Жоқ. Егер ол жаққа түссеңші, поддержка керек емес пе? Біз онда бармаймыз. Пландарымыз басқа. Выпускнойымызға таяп қалдық. Содан кейін бұл мектептен кетеміз. Анда-санда үлкендеріміз сияқты келіп тұрамыз. Оқуға түсеміз. Бізден кейін бұл мектепке біреу қарау керек қой. Старшактар достойный жігіт болсын деп жатыр. Сені қойсақ па деген ойымыз бар. Смотрящий ме? Иә. Бүкіл мектеп. Иә. Сен өз менің жақсы ұстап келе жатсың. Кейде бізден де артық жинайды. Келесі жылдан кейін мектеп сенікі. Жатқанды руға болады. Қан, мән, бәрбір. Жеңілдім демейінше, төбелес жалғаса береді. Түсіндіңдер ма? Бастадық. Бұла, давай, жұрт соң. Жағын айналдыр. Жұрт, бұла. Шыққан! Грефшина мадет, қой саған. Аха, брат, мен оған жинап жүрген жоқ. Алдама. Оны айтуынша сен өзің апар жүрсің ғой оған ақшаны. Ей, біз сен не үшін ойдық? Басқаларға жинау үшін ба? Онда барып басқа мектептерге жинасайш. Жоқан, біз мектеп бітірді ғой. Не? Ей, тыңда мен. Жоқан ақшаны біздің общагқа лақтырмайды. Бір қайдағы бір зонаға. Сөйлесі. Ондайым, брат, кінәлім. Екінші ол қайталанбайды. Шоқанды тағы бір рет біздің мектептен көрсек, сенің басың шарт түсіндің ба? Иә. Біз осы мектепте болғанша, ешқандай греф болмайды. Есіп тұрсың ба? Иә. Старшактарға бұл әңгімені айтпаймыз. Кеше сен жайлы әңгіме қылдық. Олар қарсы емес. Бірақ сен әдемілеп тұрып жинап беру керексің дейді. Қанша жинау керек? Максимально. Түсініп тұрсың ғой? Иә. Yeah. Осы мектептегі болашағын шешілет бола. Түсіндің ба? Иә. Yeah. Болды онда, боссың. Давай. Алғашқы кесірткелер динозавр дәуірінде мекен еткен. Олардың нәсілдері бүгінгі күнге дейін тіршілік етеді. Тірі қалу үшін табиғат кесірткелерге барлық қажеттіліктермен қамтамасыз етті. Олар 250 миллион жыл бұрын пайда болып, біздің күндерімізге дейін шығынсыз өмір сүріп келді. Әлемді динозаврлар билеп жатқанда, кесірткелер уақыт жоғалтпай сан алуан жағдайларға бейімделуге үйренді.